10 жылда Астана тұрғындары 68%-ға көбейген. Елордада қазір 825 400 адам тұрады. Олардың 398 мыңы ер азаматтар болса, 426 мыңы әйел. Бұл ресми деректер. Ал күнделікті келімді кетіндісі бар, тіркелмей тұрып жатқаны бар Астана жұртының ресми көрсеткіштен біршама көп екені рас. Хош, айтпағымыз бұл емес, көбейе берсін. Айтпағымыз, жас болса біздің Астананы аралап, аунап, қонап қайтуға келетін ауылдағы ағайын да, жат жұрттың жиһангездері де көбейіп отыр. Сұраныс жаңа машықтарға жетелейді. Солардың бірі жолбасшы, я болмаса гид. Астана күні қарсаңында жол бастаушыларға деген сұраныс кәдімгідей күшейіп тұр. Бұл жаңа Астанаға келемін, көремін дегендердің саны көбейгенін меңзейді. Астананы аралатып, ерке есілді жағалатып, ерінбей жалықпай барлығын түсіндіретін мамандар жалпы кімдер өзі? Тілшіміз Гүлжан Марқабай тілдесті олармен. Мекен этномемориалдық кешеніне қош келдіңіздер. Менің атым Аршын, сіздердің экскурсоводтарыңыз боламын. Аршын ала жаз бір тынбайды. Атамекен кешеніне келген туристерді туған жердің тарихымен таныстырады. Келген қонақтың алдында тосылып қалмай көзіне сөйлеу. Тархан да байтақ мекеннің бай мұрасы туралы, қазақтың кең жері туралы көркем баяндау оның жұмысы. Тапқырлық болу керек, шешендік болу керек. Және де қиын осы қиын кезде тез шығып кету керек, сұрақтар қойған кезде тез жауап беру керек. Айтпақшы, бір сәйкестік бар. Бұл кешен 2001 жылы ашылса, Аршында сол жылы өмірге келді. Қазір 2-де 13-де. Кешенге Қазақстанның барлық аймақтары, табиғи байлықтары мен рухани орындары тегіс түсірілген. Келген туристі тамсандырмай қоймай. Аршында мүдірмейді. Біріншіден бұл ол үшін табыс көзі, ал екіншіден бар мұраны таныстыру ол үшін мәртебе. Жалақы береді 25. 25. Кейде я 30 болады. Бірақ бұл жерге мен жалақы алу үшін келіп жүрген жоқпын деп есептеймін. Екі тілде жүргіземін. Осы қазақ және де орыс тілдерінде. Ал қазір осы ағылшын тілінде үйреніп жүрмін. Кешенді қызықтайтындар көп. Андрей Зуев Ресейдің Красноярск өңірінен келіпті. Сайындар Хандала мен Еуропа стиліндегі жаңа қала үндестігі үлкен әсер қалдырады дейді қонақ. Астананы өз көздерімен көрсін деп екі ұлымды алып келіп отырмын. Астананың архитектурасы ерекше әдемі. Мешіт ұнайды, бәйтерекке міндік. Жас әрі сұлу қала ұлдарыма қатты ұнады. Біз қазір келе жатқанымыз Қабанбай Батыр даңғылы. Жаз болса елдің түкпір-түкпірінен келген қонақтар Астананы толтырады. Қызылорда облысынан 100 оқушы Астананы тамашалауға келді. Алып автобустың іші лық толы бала, Баршагүл балаларды елордамен таныстырып келеді. Экскурсовод болып жұмыс істеп жатқаныма 10 жылдай уақыт болды. Негізі мамандығым мұғалім. Әлемдегі ең жас Астана бүгінгі таңда ай сайын ажарланып, жыл сайын жарқырап, күн сайын көркейіп келе жатыр. Өте, әрине өте қызықты. Әсіресе Қазақстанымыздың әрбір түкпірінен мынадай балаларымыз, оқушылар көп келіп, қонақтар көп келеді. Бұл Динараның елордаға екінші сапары. Ол өз болашағын осы қаламен байланыстырады. Мен 4-ші сыныпта бір рет келдім. Қазір 7-ші сыныпты бітірдім. Ол кезде қала басқаша тұғын, ал қазір одан сайын көркемденіп әдемеленіп кеткен. 2000 жылы Астанада небары 48 туристік фирма мен қонақ үй болса, 2013 жылы қалада 270 туристік фирма мен 135 қонақ үй тіркелген. Мұндай өсім елордаға деген қызығушылықтың арта түскенін көрсетеді. Әсіресе бизнес туризм дамып келеді. Кейбір туристік басшылар айтады да, осы біздің неде вот Астанада туризм жоқ, алғы бизнес туристер келеді деп. Мемлекеттік бүкіл дүниежүзілік бойынша статистиканы алып қарасаң, әрбір бизнес туризм, жай туризмге қарағанда екі есе көп ақша қалдырады екен. Ол қаланың экономикасына өте кірісті и пайдалы. Астанаға келетін туристердің саны артқан сайын кәсіби экскурсоводтарды дайындау мәселесі күн тәртібіне шықты. Гид мамандығын оқытуды жергілікті оқу орындары қолға алғанымен бізде білім мен тәжірибе ұштаспай жатады. Бізде туризмді дамытудың негізі қаланбаған, қонақ үй қызметін көрсету ісі жолға қойылмаған. Университеттің жанынан мектептер құрылса, алда үлкен шара Экспо келе жатыр. Бұл шара елдің мерейі. Келген қонақтарға жоғары сервистік қызмет көрсету үшін бұл мәселені қазірден қолға алуымыз керек.
Әсемгүл көптің көңілінен шығып жүрген тәжірибелі экскурсовод. Бұл салада жүргеніне 10 жыл толыпты, Монғолияда жұмыс істеп келді, енді Қазақстанды таныстырып жүр. Экскурсовод гид дегеніміз сол елдің бет бейнесі ретінде, мысалы, адамдарға қалай таныстырасың, қандай жерлерді көрсетесің, соған байланысты олар қабылдайды. Ең басты нәрсе экскурсоводты. Ол клиенттердің шын жүрегімен жақсы көріп түсінген болу керек. Тек қана олардың ақшасын алсам болды, кетсін деген ойда болмау керек. Олар қаншама еңбектен тапқан ақшасын осы елге инвестиция жасап жатыр. Сол себепті мен ол кісілерге барынша қонақжайлылық танытып, ол кісілердің көңілінен шығуым керек дегенді ішімнен сезініп түсінген болуым керексің. Әсемгүл қазақша не ағылшын тілдерінде таза сөйлейді, ал бізде екі тілде еркін сөйлейтіндер аз. Ол Қазақстанның тұмса табиғатына құмар турист көп, тек насихат кемшін дейді. Дүниежүзінде 200-ден астам ел бар ғой. Не үшін Қазақстанды таңдау керек? Соны біз ойлауымыз керек та, не үшін Қазақстан таңдау керек? Сол 200-ден астам елден. Сонда біз мына құрылыстарды көрсету үшін, тек қана зданиелерді көрсету үшін шақыра алмаймыз ғой. Өйткені ондай зданиелер өздерінде жетіп жатыр. Біз ұлттық құндылықтарымызды, ең бастысы ұлттық құндылық, сосын адамдар. Сол елдің адамдарының қонақжайлылығы адамды тартады. Мамыр айында үкімет елдегі туризмді дамытудың 2020 жылға дейінгі тұжырымдамасын мақұлдады. Құжат бойынша 5 туристік кластерді дамыту қолға алынбақ. Бұл салада Қазақстанның қарым қабілеті өте жоғары, әсіресе экотуризмнің потенциалы мықты. Ұлы Жібек жолының брендін қайта қалыптастыруымыз керек. Осы бағытты қазіргі заманға сай реттесек, туристердің ағыны арта түседі деп ойлаймын. Алда Астана күні, бас қаланың басты мерекесі. Аршының жұмысы енді қыза түседі. Ел ішінен алыс жақын шетелдерден келетін туристерді ел тарихымен таныстыруға әлден дайындалып жүр. Өйткені Қазақтың астанасы жас та болса тез өскен, көркем де келбетті дархан даладағы дара қала. Гүлжан Марқабай, Ерасыл Құрманғалиев, Апта Кейзі.